бразилияның сандус қаласында пелі кесенесі ашылды бұл әлемдік футболдың аызына айналған әрі үш түркін әлем чемпионына деген тағызым. атақты спортшы дүние жүзіндегі ең бейік жерге орналасқан Экумен ғимарат зиратына жерленген кесенеде пеленің мүсіні орналастырылды сонда яқшындегі ішіндегі еденге футбол алаңы секілді жасанды шөпте төселген ал мавзелейдің Креберса бразилия тумен безендірілді кесенеге кіру тегін айта кететін жайт бұл жерде пеленің өзі 19 жыл бұрын таңдап кеткен екен Венес рекордтар кітабына енген атақты футболшы былтыр 82 жасында өмірден озды оның есімі португал тілінің сөздігіне теңдесі жоқ ерекше деген ұғыммен енгізілген ол менің өмірімнің бір бөлігін айналған әсіресе мен өзім алаңда ойнаған жылдары оны қатты дәрттейтінмін. содан бері ештеңе өзгерген емес біз қанша қартайсақ та қанша уақыт өтсе де ұрпақтан ұрпаққа оның мұрасы үлгісі беріліп келеді